Әлеуметтік дүкенде қарақұмықтың келесі 474, күнбағыс майының литрі 777, пияздың келесі 105, 40-қаба 80 теңгеден саудалануда. Ал 41-ші бекеттегі көтерме базардан жеткізілетін картоптың келесі 145, сәбіз 150, қияр келесіне 820, ал қызанақ 620 теңгеден босатылуда. Өнімдердің бастапқы бағасына 10% қосып қана сатамыз, дейді сатушы. Бізде қазір сатылымда жуа алып келеді. Капуста жақсы, 40 қабат. Сосын не гречка бар и май. Бағалары? Бағалары біздің мына табыста ең арзан осы. По рынку, по городу ең арзан бағамен сатылады. Гречка қанша килограмм? А, гречка, міне, гречка 474-тен, май 777. Біздің жуамыз 105-тен и капуста 80 теңгеден. Қалғандары қызық келеді. Қалғандары біз деген оптовый неден алып 41-ден алып келеміз. Бәрібір баға арзан, иә. Биыл 2022 жылдың өнімдерінен тұрақтандыру қорына 2309 тонна картоп, 269 тонна пияз, 46 тонна 40-қабат сатып алынған. Жалпы қойманы толтыруға 388 миллион теңге жұмсалған. Айта кетейік, облыстық әкімдік 2018-2022 жылдар аралығында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тұрақтандыруға облыстық бюджеттен 2,2 миллиард теңге бөлген. Ақбота Мұхамбетәлі, Сергей Калашников, Тәулік.